Я с 12 лет употребляла наркотические вещества, это синтетика. Последний год я работала в наркошопе разнорабочим. Я делала граффити, листовки, проверяла курьеров и в конце концов работала сама курьером. В любом случае деньги рано или поздно кончаются, а статья все еще на тебе. Я не знаю вообще, что говорить. Можно, пожалуйста, меня не будет снимать? Давайте не надо. Нет, давайте не надо. Я серьезно, я не знаю, что говорить мне. Мне 15 лет, я из города Шымкент, начала употреблять наркотики, да и в принципе познакомилась с этим миром где-то лет в 13. У меня была компания, которая, мы просто сначала начали курить сигареты, дальше мы поехали, как тусоваться, так скажем, и я тогда познакомилась сначала более легкими наркотиками, такие как трава, и уже постепенно начала там грибы, ЛСД, потом и закончила делать это все мефедроном. Бұл жерге 9 жасынан бастап клейс келіп келдім. Бір бұзық балаларға кездесіп, солар үйретті. Мамам оны мектептен шығып келеткен жағында біліп қойған. Содан кейін мамам осы жерге заявление жазып, мен уже 3-ші рет отырып отыр. Осы жерден шығуыма 2 ай қалды. Шыққаннан кейін колледжге түсіп, мамандығымды таңдаймын. Клей ондайға жақындамаймын. Бұл мектепте 11 жастан 18 жасқа дейін сот шешімімен келген балалар отыр. Іштерінде балалар бар. Насыбай айтады, темекі, токсикомандары бар. Онан кейін қазір психотропный вещество дейміз ғой, таблеткалар, сондайларды ішіп, жеп үйреніп қалған балалар ғой. Бірақ бұл жылы бізде отырған соң естері кірген кезде көбісі ондай нәрсеге қайттан жоламайды. Бұл жерде қысым жоқ. Бұл жерде өстет әскери сияқты ғой. Не можешь научим, не хочешь заставим. Бұл жерде физкультура. Егерде олар адам болам десе, адам болам, әкеме, шешеме қарайым деген бар ғой, бұндай есірткіге жоламау керек қой.